Мен Амангелді атындағы нөмір 19 жалпы орта мектебінің 9 ә сынып оқушысы Сыздық Сабина. Абай Құнанбаев. Қыз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөрін киген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңды алды. Бурадай бұрсық етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үйше қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидіммен тоңға баттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкен қажымас қайран жылқы, титығын құруына азақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларын қор қылмай итке малды. Соңғы малды жайып күзетіндер, ұйқы өлтірмес қайрат қылып босқа малды. Ит дегенше Қондыбай қан әжесін, құр жібер мына ант ұрған кәрі шалды.